біздің жер планетамызда 2 миллион жыл жауын-шашын болмаған. Зәулім ғимараттар мен көлік кептелістерін мүлдем кездестірмейтін. Ең суық, ең қарлы боранды, ең құрғақ ғажайыпқа толы аймақ бар. Ол Антарктида. Біздің жер планетамыз 2 полярлық аймақтардан тұрады. Арктика бұл гректің арктикос, яғни солтүстік дегенді білдіреді. Және Антарктика гректің антарктикос деген сөзінен шыққан, яғни Арктикаға қарсы деген мағынаны білдіреді. Арктикада ақ аюлар кездеседі де, пингвиндер кездеспейді. Ал Антарктикада біз пингвиндерді кездестіреміз де, керісінше ақ аюларды кездестірмейміз. Антарктика жер көлемі жағынан 5-ші континент. Бұл құрлықтың көлемі 14 миллион шаршы километр шамасындай. Салыстырмалы түрде алсақ, Антарктида Қазақстан территориясынан 5 есе үлкен, ал Австралиядан 2 есе үлкен. Антарктида Атлант, Үнді және Тынық мұхиттармен қоршалған. Антарктида ең биік материк және жерінің 99%-ын қалың мұз басып жатыр. Оның мұз қабатымен қоса есептегенде орташа биіктігі 4000 метрге дейін жетеді. Бұл биіктіктің жоғарғы қабаты мыңдаған жылдар бойы сығылған қардан пайда болған мұздықтар. Оның қалыңдығы 2500 метрге дейін жетеді. Ал астыңғы қабаты кәдімгі тау, тас, рельеф, жазықтықтардан тұрады. Антарктида ең суық континент. Мұнда орташа қысқы температура -75 пен 60 градус Цельсий арасында болады. Ал жазғы температура -50 және -30 градус аралығында болады екен. Антарктидада ғалымдар жер бетіндегі ең төмен температура -89,2 градусты тіркеді. Антарктидада тіршілік көзі өте тапшы. Мұнда теңіз құстарының 13 түрі. Антарктикалық суларда итбалықтардың 5 түрі. Сонымен қатар жағалауларында Адели және император пингвиндері мекендейді. Антарктида өсімдіктері негізінен мүктерден, қыналардан және балдырлардан құралған. Антарктида ешбір мемлекеттің меншігі емес. Сол себепті мұнда тұрақты елді мекендер жоқ. Бірақ мұнда 50-ден астам елдердің ғылыми зерттеу базалары орналасқан. Антарктида территориясында 20 шақты аэропорттар бар. Бірақ үздіксіз жел борандардың салдарынан кейде баруға мүмкіндік болмай жатады. Сонымен қатар 27 зерттеу базаларында тек ұшақтарға арналған алаңдар салынған. Антарктиданың тұрғындары ең аз құрлық болғаны менен, кез келген елдер секілді өзінің жоғары деңгейлі интернет домені бар. Антарктиданың жер тіршілігіндегі ең маңызды рөлі бұл адамзаттың абсолютті ресурстық резерві болып табылады. Мұндағы мұз қабаты әр түрлі сараптама тұжырымдары бойынша бүкіл әлемдегі тұщы су қорының 90%-ын құрайды.